Бразилияның Пара штатындағы Шингу өзенінде 70 жолаушысы бар кемес суға батып, 7 адам қаза тапты, 25-і құтқарылды. Қалған жолаушылар табылмай жатыр. Кеменің қалай апатқа ұшыраған әлі белгісіз, оған жолаушылардың шамадан тыс көптігі себеп болуы мүмкін. Тергеушілер кеменің адамдарды тасымалдауға рұқсаты болмағанын анықтады. Су көлігі Сантарен қаласынан Виктория ду Шингу шаһарына аттанған екен. Қазір апат болған аумақта құтқарушылар жұмыс істеп жатыр.